Бүгінгі тақырыпта энергетикалық сусындарға арнағым келіп отыр. Ол тақырыпты қозғағым келген себебі қазір жастардың арасында өте үлкен әдетке айналды. Тіпті сіздер магазинге кірсеңіздер, бір адам 2-3 банкасын алып жатады. Неге бұл сусынға соншалықты құмартқан және бұның зияны қандай? Негізінен аты айтып тұрғандай, энергетикалық сусындар адамның ұйқысын ашып, адамға энергия беріп, физикалық жүктемеге төзімділігін арттырып, яғни выноска істейді және жұмысқа деген қабілетін арттыру керек. Ал шындығына келгенде бұл бұлай емес. Енді бұның қалай әсер етуі жайлы түсіндіре кетсем, энергетикалық сусынның құрамында кофеин мен қант болады. Осы екеуінің арқасында бұл бізге уақытша энергия береді. Ол біріншіден кофеин біздің ағзамызға түскеннен кейін бұл кофеин тікелей энергия бермейді және жанармай ретінде қолданылмайды. Бұл тікелей бүйрек үсті безіне әсер етеді, бүйрек үсті безінің гормондарын өндірткізеді. Бүйрек үсті безінде адреналин гормоны бөлінеді. Осы адреналин гормоны бізге бір ұйқымыз ашылады, бір энергия бергендей сезім пайда болады. Ал келесі қант болады. Сусынды ішкен кезде қант өте жоғары деңгейге көтеріледі, одан кейін инсулин бөлінеді, осы қантты түсіреді. Қант түсірген кезде өзінің нормасынан төмен түседі, содан кейін адамда бір шаршаған сезім, ұйқысы келген сезім және бір тітіркенген, ашуланшақ болады. Осы кезде екінші банкасын ішкісі келіп тұрады. Ал бұның зияны қандай? Бұл кофеин бүйрек үсті безіне өте үлкен күш түсіреді. Бүйрек үсті безінде адреналин, альдостерон және кортизол деген гормондар болады. Адреналиннің әсерін өздеріңіз білесіздер. Ал альдостерон болса артериялық қысымға әсер етеді. Үшінші кортизол бұл стресс гормоны деп атайды. Сондықтан осы сусынды ішетін адамдарда осы үш гормон көбейеді. Кортизолдың әсерінен адам стресске, депрессияға түседі, көңіл күйі болмайды. Ал альдостеронның көбейген себебінен артериялық қысымы көбейеді. Әрине жастарда бұл ең алғаш ішкен кезде артериялық қысымы көтерілмеуі мүмкін, ағзасының жас болған себебінен, ағзасының мықты болған себебінен. Бірақ бұлай жалғаса берсе, артынан міндетті түрде артериялық қысымы көтерілетін болады. Одан кейін адреналин. Адреналин бұл біздің жүрекке өте үлкен күш түсіреді, жүрекке өте үлкен зияны бар. Ал қантқа тоқтала кетсек, бұл энергетика сусында құрамында қант глюкоза емес. Егер глюкоза болса, бұл біздің мида жұмыс істеу қабілетін жақсартатын еді. Бұлшықеттерде жиналатын еді және қалған бауырда жиналатын еді. Сондықтан көбісінде қате түсінік қалыптасады, яғни бұлшықеттерде жиналады екен, бұлшықет өседі екен деген сияқты. Бірақ бұл мүлдем олай емес. Энергетикалық сусынның құрамында қант ол фруктоза деп аталады. Бұл фруктоза басқа жасушаға да бармайды, миға да бармайды, бұлшықетке де бармайды, ешқайсысына әсер етпейді. Бұл тек қана бауырда жиналады. Бұл артық глюкоза майға айналады, артық май ішке барады және бауырда май басады артынан. Сондықтан бұл сусынның зияны өте үлкен. Егер де сенбесеңіздер, Google-ге немесе YouTube-қа осы энергетика сусыннан қайтыс болған адамдар деп жазсаңыздар, өте көп мәлімет шығады. Әрине бұл мәліметтерді бұқаралық ақпарат құралдарында жарияламайды, себебі бұл энергетика сусын шығаратын завод, фабрикаларға бұл керек емес. Сіздерге дәлел ретінде мына видеоны көрсетейін. Beleza, fica parado. Calma, guerreiro, vai melhorar, guerreiro. Calma aí, irmão. Calma. A gente sabe que é ruim, mas vai melhorar. Calma, você tem que relaxar, cara. Мынау бір күнде 24 банка Red Bull ішкен жігіттің жүрегі. Енді өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жүректі емдеу мүмкін емес. Мүмкін болатын жалғыз емі жүректі ауыстыру. Ал 24 бутылка тіпті арақ ішсе де бұндай зияны тимейді. Сондықтан бұның зияны өте ауыр. Ал таза энергетиктер негізінен ол құрамында кофеин мен қант болмау керек. Зарядталған микроэлементтердің әсерінен энергия беретін болса, ол таза энергетик. Бірақ мен ойлаймын, ол біздің дүкендерде сатылмайды. Ол сатылса да, жаңа спорт тауары сатылатын магазиндерде сатылуы мүмкін, бірақ бағасы өте қымбат болады. Сондықтан бұл сусынды мүлдем ішпей қойыңыздар.